Облыс әкімі Оңдасын Оразалин Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл толуына орай ұйымдастырылған шараға қатысты. Аймақ басшысы елдің қоғамдық саяси және рухани мәдени өмірінде ассамблея орнының ерекше екенін атап өтті. Елбасымыздың көреген саясатының арқасында біздер мемлекетімізде өзіміздің тұтастығымызды сақтайық деп бірлік болып көптеген қиыншылықтарды бірге еңсергеніміз бар. Ол енді де қазіргі таңда мына дүниежүзіне экономика жағынан саяси жағынан Қазақстан танымал болса, бұл енді осы жердегі отырған ерліктеріміздің қосқан үлкен үлесі деп түсінеміз. Басқосуда облыс әкімі бірнеше этномәдени бірлестік мүшесін Қазақстан халқы ассамблеясына 25 жыл мерекелік медалімен марапаттады. Өңірдегі тұрақтылық пен бірлікті сақтауға қосқан үлесі мен еңбегі үшін алғыс айтты. Елбасы Қазақстан халқы ассамблеясын құру идеясын алғаш рет 1992 жылы айтты. Үш жылдан соң Қазақстан халқы ассамблеясына мемлекет басшысы жанындағы консультативті кеңесші орган мәртебесі берілді. 2007 жылдың мамырында ата заңға бірқатар өзгеріс енді. Қазақстан халқы ассамблеясына конституциялық мәртебе берілді. Сөйтіп парламент мәжілісіне 9 депутаты сайлау құқығына ие болды. Осы арқылы ассамблеяның қоғамдық саяси рөлі айтарлықтай артты.